Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, сапарларымыз әр уақытта сәтті болсын, бастарымыз бағалы, қондарымыз жағалы болсын, еліміз тыныш, жеріміз бүтін, халқымыз аман болсын. Наурыздан наурызға, айттан айтқа Алла тағала есен аман жетуге нәсіп етсін. Аллаху акбар. Наурыз құтты болсын, наурыздан наурызға жете берейік. Әуелі Алла ұрпағымызға білім бер, білім берсең ғылым бер, денсаулық берсең ұзын бер, бойдың сұлу сынын бер, сөздің әсем шынын бер, жақсылардың тілін бер, әншілердің үнін бер, мұсылманның дінін бер. Әмин. Дәулет берсең құлым бер, перзент берсең ұлым бер, аралассын сән болып, арасында қызын бер, ұлым берсең лайықтап алтын айдар тұлым бер, екінші берсең бақты бер, бақты берсең тақты бер, керек құрал сапты бер, қысқаша қылмай шақты бер, мінуге тұлпар атты бер, ішуге шай мен қантты бер, жал жая жеуге жақты бер, арқа сүйер халықты бер, ақыл айтар қартты бер, осы айтылған ақниет, осы отырған бәріне қабілет.